бір апта өтті алаң астында екі апта өтті бұлың үміт бұдан бұрынғы жағдайда адам тозаққа да үйренеді деген ғой тозақ емес ер жігітке сейіл де серуен сергелдең де серуен дегендей көңіл күпті болса да сенімнен айырылмаған әйткенмен осыдан соңғы сапарға батыс болар шығыс болар мүлде тоқтау салмақ еңіреп аяғын құшып жатып алса да шығармайды қатер күткен құсадан ажалымыздан бұрын өлеміз топырақ та сала алмай қаласың дейді қайткенде көндіреді соған бекінді міне екінші аптадан соңғы жексенбі он жеті күн өтіпті әлі келер уақыт бола қойған жоқ бірақ бүгін ертең ел шетіне қазақ жеріне ілінуге тиіс әлде ілінді немесе иек астында екеуі түн ұзақ қайта қайта оянып ұйықтай алмай шам жағып тіпті нестерін білмей от көсеп шай қойып дастарқан басында шо қиып аллаға мүнажат етіп таңды әрең аттырған сірә жетті өзіміздің шекараға ендігісі жеңіл жаңа апта басталды бір күн түн жарым екі күн ертең сәрсенбі иә пірім иә бейсенбіге озды Олда өтті толқыған көңіл түйткіл жүрек мазасыз енді сағаттап емес минуттап санаған ауыр азап екеуі кезектесе далаға шығады тіпті ауыл сыртына әбден тозған ойқы шойқы тасы мен құмы араласып опа ойығы үңірейіп бүтін тұстары қарауыта түнерген тас жолды бойлап ұзап барып қайтады ақыры кеш батты ұйқы өткен жексенбі күнгідей үзік үзік мазасыз берекесіз жұма күннің ауыр таңы атты екеуі қайтадан серпіліп балаларының дәл бүгін келеріне нық сеніммен ертеңгілік шайға отырған кенет сыртқы есік ашылғандай үнсіз баяу болса да тыпырлаған көп аяқ иә тәңірім Айсын келе жатыр бар жолдасымен апыл құпыл орындарынан тұра берген есіктен Сығылса кіріп тұнжырай түнеріп қалт бөгелген бір топ жігітке таңырқай қарап ең алда асқан одан соң әлдебір үлкендер таныс бейтаныс тағы бес алты бала айбол түгел түстеп шықты айсын жоқ ал кешегі қажырлы қайратты тас темір асқан бүкшиіп салбырай тұқырған еңсесін жазып еңірей жылап алға қарай ұмтыла бергенде бұдан әрі не болғанын білмейді екеуі бірдей бақытсыз әке сормаңда шеше қатарынан шалғын қырққан қурайдай қабытымен құлап түсіпті содан үйге тағы қаншама жұрт кіріп шыққаны бәрінің де кәдімгідей көріскені әлдекімдердің қосыла жылағаны еміс еміс ызғар соққан суық төбенің етегінде үлкен зираттың бір шеті жаңадан қазылған көр басында тұрғандарын біледі одан әрі тағы да күңгірт сол күні кешке әлде ертеңіне иіс жиды ес жиған бетте енді екеуі өзара көрісіп дауыс алып жылаған жылағандай болған зар емес қыстыққан ықылық қатқан өксік көзде жас жоқ екен дауыс та құрып біткен ал көңіл көм болып қатыпты тағы бір мезетте сірі, кеш батқан немесе әлі таң атпаған кәдімгідей бастарын көтерді қаралы топтар қапты асқанның шешесі және жаулықты байсалды тағы екі үш жасамыз әйел ғана жүр жамырай қуанысқан бейне бір кеткен бала тіріліп келгендей келмеген кеткен кеткен балаға емес отырған екеуінің тірі кебіне қуаныпты не тірлік артынан түгел немесе түгелге жуық естіді бұл жолы тіпті жеңіл келе жатыр екен ешқандай бөгеліссөз неміс жағындағы жол саяхат мереке сияқты поляктар байыпты беларусь шегі олда да тыныш ресей әуелде айтарлықтай қиындық тумапты бір жерде жол тосып тоқтатқан екен рекетер, яғни қарақшы жігіттер өткеннен таныс германиядан арнайы алып шыққан арақтарын ұсынып азғана салықпен аман өтеді тағы бірде орыс еліне бойлап енгенде көлденеңнен қарасын шалыпты әркес тіркес үш төрт машина жолаушы емес қарақшекенін екенін бірден таңдық дейді Жүйіріктеріне сенген жігіттер үдере қашады соңдарынан қуыпты бірақ жете алмай қалды деді асқан мұндай жағдайлар бұрында болған енді келесі бір күні аман есен еділден өттік орынбор аймағына тақап қалды. ендігі жолы оңай әрі жақын еді пәлеге осы кезде ұшырадық дейді сірә сірә емес анық қарақшылық кәсібін жаңа ғана бастаған топ жексенбі күнгі кеш еді жайдақ жол ай далада тосып тұр екен көп те емес деген екі машина байқалып қалды арыдан шыққандар еркін өтеді берідегілер тексеріспен келетін сияқты білдік бұрылар жер жоқ айтып бетіп келісерміз деп амалсыз тоқтадық Бірдені қатты кетті дейді қолдарында тапанша обрез түгел қарулы бес кісі екен алдымен кекете күліп қол беріп амандасып шықты бұл неткен әділетсіздік деді содан соң шақпағын шағып темекісін тұтатқан бет атаманы сендер де бесеу бізде бесеу бірақ сендердің әр әрқайсыңда бір машина және түгел иномарка біздің бесеуімізде екі ақ автомобиль салдырлаған волга тозған жигули осы да жөн бе болмайды бұлай теңдей бөлісу керек мен үйреншікті әдет қалыпты сөзбен мәмілеге шақырдым дейді асқан біз де кепшікпіз езілген таппыз осы сонау қиырдан тасымал жасап атана. ана бала шағамызды әрең асырап жүр келсіңгі кеп жарайды деді бас қарақшы теңдей бөлмей ақ қояйық тіпті сендердің пайдаға бесеуіңе төртеуі ал біздің бесеуімізге үшеу бір машиналарыңды тастап кетесіңдер біреу енді тым ауыр жарты машинаның ақшасын берейік дедік сол кезде біздің жігіттердің бірі шеткерлек тұрған ақша әкелім деп машинасына бара берді де кенет рульге отыра қалып тұрағашты. барсын деді жаңағы қарақшы кеңкілдей күліп әлі де төрт машина қалды бірақ айтқан сөзімнен қайтпаймын екеу емес біреуін ғана аламыз ал қашып кеткен жолдастарыңның төлемі ретінде міне деп сөзге келмей атып салды шошқаның баласы онымен де тоқтамады тапаншасын ойнатып тұр қалғандарың деді езуі ұртына жете ыржиып бәріңді де осы арада иттей қылып атып тастаған жөн болар еді онда үш авто қатарынан далада қалады айттым айнымаймын бірақ машина аламыз мына жүректі жігіттің мінгені қайсысы еді көріп тұр барды да от алдырып жүре берді бірақ аға сіздің қолды болған машинаның толық ақшасын береміз деген бала жоқ енді ақшасы несіне керек тек көңілдегі ризашылық қана қаражат үшін емес көлденең қазаға ұшыраған шәйіттің денесін алып жеткізудің өзі ерлік еді қайғыға батқан үш жігіт келесі күні түс ауа орынбор аймағын жайлаған қазақ ауылдарының біріне жетіп ис жияды мәйітті арулап сондағы жөн білетін үлкендерге кебіндетіп сыртынан қаптай тігіп тағы бір әлде кілемше әлде көрпемен жауып бойын тасалап күні түні суыт жүріп аман есен жеткен айтпақшы әлгі бар пәлеге себеп болмаса да сылтау болған қашқын жігіт әлдебір шұғыл бұрылыста аударылып қолы сынса да басы бүтін ал машинасы мүлде іске жарамсыз ұзын жол үстінде жарасы жанына батып тарығып отырған жерінен көріп реніштен ұрысқаннан пайда жоқ тиесілі сыбағасын тапты далаға тастап кету обал оны да мінгестіріп алыпты асқан өз есебінен және әлгі екі жігіттің тағы да сол жолы бармай қалған балалардың үлесі бар толық бір машинаның құнын әкеліп берді ақша керекен екеуі қалтырап жылай еңіреп жүрсе де жалғыз ұлдың басын оңдауға оған дейін қырқы одан кейін жылы басын көтеру де артын атқару да міндет еді ең соңғы алданыш алатаудың ақбас жүлгісінен бөлектеніп ойға қарай еміне көтерілген кейде бұлт оранып түксиіп кейде тұманта тұлданып тұратын әуелде рақымсыз көрінген дөмпеш суық төбе барған сайын рай келбеті жұмсара түскендей ақыры сауырын күнге тосып басынан қар етіп жас шыққанда қараса рас ағаш атаулыдан ада бірақ сол жалаңаштығының өзі айрықша көрік бергендей түйетайлана барып тігінен шаншылған беткейінен күркей домбақ төбесіне дейін көк майса соншама етене соншама жақын тіпті бауыры мейірлі жайсаң екен алыс бір қиырда демі үзілген жалғызды жетімсіретпей құшағына алып жылулы қойнына басыпты жазықсыз екен жазмыш екен қайран қара жер көп ұзамай кешегі бақытсыз баланың бейбақ атанасы да сенің бауырыңнан тыныс бар. енді өлімнен басқа тілеу жоқ еді бірақ зар тұтып қанша сұранса да келмей қойған ажал бұл екеуін бір жола тұралатып барып алуға бекінгендей қапалы көмілге күнкөріс қиындығы қосылған күнкөріс болғанда тәуір тұрмыс емес әдепкі тіршілік кәдімгі азық түлік таршылығы баяғы 1932 жылғы ғаламат ашаршылық елесі бұл ауылда бұл ғана емес барлық қазақ ауылында бұдан екі үш жыл бұрын сыз беріпті әлі де қоңыр көлеңкесі сейілген жоқ керісінше азғана қоры сарқылған жадау шаңырақтардың үстінде бұрынғыдан қоюлана түскен сияқты рас советтендіру колхоздасу кезеңіндегі жаппай таршылық емес соған керісінше советсіздендіру тұрғысындағы озық болар тозық болар қайткенде де біршама қалыптасқан өз орнында тұрған колхоз совхоздарды тарату жай ғана таратпай алдымен бар байлығын талапай құрдымға жіберіп қалған жұқанасын басшылық арасында бөліске түсіріп әдепкі қара бұқараны кәсіпсіз қорексіз қалдыру нәтижесінде туындаған түптеп келгенде бұл да қолдан жасалған құбылыс әлбетте барлық жұрт бірдей және бірден ашыққан жоқ аз да болса мал бар қайткенде де басы бос қиындық жалпыға ортақ десек қауғары кем әрі асыраушысы жоқ қасер, жетім жесір тығырыққа тірелген әйткенмен ел ортасы көпе көрнеу аш ашалаң өлтірмес бірақ қашанғы көрші қолаңға телміресің жетімсіздік ауру сырқауға жел берген азғана дерт үлкен кеселге айналды дені сау жаңа бір сырқат тапты төрт мүшесі түгел кісінің өзі жұмыссыз ал бала шағалы жесірлер кемтар мүгедек жандар жасы жеткен кәрілер түйір түсім жоқ ақын жарты күндік қана сонда топырақ жей ме біздің екі мұңлық айбол мен сымды баланың басындағы жұт екі есе қайғыдан көтерем болған үстіне тақыр қазан қыста соғымға арық тайыншаларын жыққан жазда сауым бар еді енді келер күзде әлгі тамақтарынан түйіртпектеп әрең өткен әбден сүрленіп шандырға айналған азғана етте бітті былтырдан сарқыншақ жарты қап ұмтұр қылышын сүйретіп қыс келгенде көже қатыққа жалғыз сиырдың торпағын сойды сонымен екінші қыстан шыққан қырсыққанда кім қарасын сенген сиыры қысыр қалыпты сатса сойса сонымен бар шаруа бітеді амалсыз өріске қосты өздері жарты тоқашты бөліп жейді сүтсіз қара шай ішеді осының өзі көп тәрізді екеуі де арса арса Иә. бар сүйегі сыртына шығып омырайып сорайып қалған сынды бала алай бол шүйкедей шал болды ұрты суалған көзі шүңірейген көйлегін шешсе қабырғасын санап алуға болар еді таршылықтан емес деседі біріне бірі қабақ астынан сөз қайырмай қам көңілге титтей қоректің өзі жетіп жатыр тіпті дастарқан аста төк болып кетсе де осыдан артық нәр күн аралатып мүбәрәк жұма мен мүскін ұл дүниеден көшкен жексенбіде міндетті түрде зират басына барады әуелде зар еді енді алданыш алданыш қана емес қуанышқа айналды қабірді төбесінен жаныштамай басына қызыл күрең құлпытас қана орнатқанда түйетайлы топырақ үстіне көк шөп шығып кеткен әр талшығын сипалап көреді қабір үсті ғана емес қоршаулы темір шарбақтың іші іргесі төңірегі түгел түкті кілемдей Аяқтармен әрең баса. содан соң үнсіз тілсіз қабірдің екі жағында тізе бүгіп жайланып отырады шым шымдап бойға қуат құйылғандай кенет бала жымиып күледі есіңде ме менің алғаш емізгенім енді айбыл жадырайды алғаш қас тұрған күні апа деді жоқ кейінірек әуелі көгі деді енді алдымен апа деді ғой тілі келмейді а иә қас тұрған күні сен үйреткенсің ғой Өз айтты ал көгі деп үйреткен сенсің көкі -кө деп қоймай қойды ғой бір күні тұсауын кескеннен соң иә гу кө дейді де күледі тілі сондай тәтті содан мектепке барғанда аға апыны қоса алмай ол да қызық екен бәрі қызық бәрі есте жалғыз айсын тура 21 жыл үш ай және жеті күн үнемі көз алдарында болыпты қадам аттап шықпаған иә кейінгі ажалға тура бастаған үш мәрте сапар соңғысы жиыны неше күн бір жер бетінде ғой есебі қастарында бірге яғни жинақтап келгенде үйде дастархан басында отырып есептегенде жиыны кібісе жалдардағы артық бір күнді қосып есептегенде тура жеті күн ғұмыр кешіпті соншама күн соншама заман көз алдарында жүріпті қисапсыз қызық көрсетіпті әрбір сағат әрбір сәт қайта айналып келгендей бай екен барақат екен екеуі де шексіз бақытты болыпты айсында бақытты кеңшілікті ғұмыр кешкен ерке болды жоқшылық көрмеді бұла балпаң өсті тек соңғы екі үш жылда ойлап тұрса ол да тіршілік таразысы Кейген жоқ шаршап жүрсе де қабақ шытпады ауыр жұмысты әке шешесіне септескен өзі де қанаға тапқан жұмысты бейнет емес міндет қуаныш санады соңғы сәтінде соңғы сәтінде де қиналмай кетіпті зұлымның мейірімсіз оғы қақ жүректен қадалған екен азғана жылап алсат содан кейін тағы да мейірлі естелік тағы да бесікте тырбаңдап жатқаны тәй тай басқаны мектепке барғаны тіпті сабаққа ықылассыз кезінде бұларды қаншама қамықтырған ұғымсыз емес селқоз кежір мінезінің өзі қызық еді ал трактормен май май самосывалымен шаңшаң болып жұмыс жасағаны таусылмас хикая тағы қаншама қимас қуанышты мерге толы әңгіме зират басына бағана таңертеңгі асығыс татымсыз шайдан соң келген енді міне күн еңкейіп суық төбенің басына төніпті көкірек сыздай қоштасып бірер шақырымдай жер жазаң сайлауытта жатқан ауылға қарай аяңдайды екінші қыста өткерілді екеуі екеуі де өлмеді қабарған қайғы қатып семіп ішке түскен еңкейсе де үзілмепті бірақ ажал елесі босағада тұрған бүгін ертең күмәнсіз ендігі жерде өткен ұлды ғана емес алдарында кеткен өздерінің ата аналарын да еске түсіре бастап еді жиырма жыл болыпты елден шыққалы кім бар кім жоқ соншама заман бойы еш ешкімді көрмепті еш ешкіммен хабарласпапты көргісі де келмеген қашқан Иә. ауыл ғана емес ауылдас атаулыдан түгел бірде әлгі қайда жүрсе жолы болғыр бұлардың осы бақытына дәнекер барлық қызығына ұйытқы болған әрі аталас туыс қыдырбекті сыртынан көріп қалып екеуі бірдей балаларын жетелеп дымдары біте кері шегініп үлкен уннермак алматыға әдейі барған киім қарағаны аралағаны не сол беті сыртқа шығып аулаққа безіп еді ау бұдан соңғы кезеңде етене таныс біреу міреу кездейсоқ ұшырасып қалар деп қалаға да көп бармайтын болған әйтпесе ауылдан неге кетті осы бір бала үшін әлдекім бөтен тумысын біліп қоймасын деп әлдекім емес баланың өзі Шаранас анасымен етегіне салды ақ мамасын беріп әлпештеп өсірді туғаннан артық өздері риясыз бірақ көңілге қаяу түспей ме тіпті бала естіп білмесе де өздері маза таппас еді өйткені бұл ерекше бала қайдан келгені қалай бауырға кіргені өздері үшін де бөтен біреудің басынан өткен ертегі тәрізді көрінеді қайткенде де қызықтары келісті болыпты бұған да өзі берген құдай өз алды қолдан кетті асыл анасы қара жердің қойнына кірді міне тура екі жыл артын күтті жылады сықтады қайтып келмеді енді өздері де көр аузында бәлкім туған жер ата аналарының қасына бұл еркектің қапыл толған сет. осы жас шыққаннан бері шым шымдап ойға оралған ақыры бойға сіңіп тілге үйірілген қайғы қалыпқа түсіп жан жадырамаса да көңіл байыздаған өткендегі өз өмірлерін де еске түсіріп зират басында емес ашық аула үй алдында отырған бір күн айтқан елге қайтсақ қайтеді деген yeah. әйел шошып кетті қайда деді селк етіп ауылға деді бір шама басылып қалған ай бол. кімге барасың не үшін барасың деді сынды бала өзінде болмаған қатқыл үнмен енді туған жер тым құрса көріп қайтсақ Несің көресің деді сынды бала көзіне жасалып. не деп барамыз жалғыз ұлдың қыршынынан қиылғанын айту үшін бе әлде әке шешеміздің қаран қалған боласын құшақтау үшін бе айбол өз сөзінің оқыс әрі қисынсы шыққанын мойындап жер шұқып үндемей қалып еді сынды бала өзінің байыпты бекзат мінезін қайта тапты жоқ деді ауыр күрсініп менің туған жерім жалғыз ұлдың өскен жері өлгенде қасында жатам иесіз панасыз айдалаға тастап кете алмаймын айбол менің айтпағым басқа ет деп жуып шайып жатыр сенікі де жөн деді сындыбала шалына мүсіркей жан ашырлықпен қарап бірақ осында болайық аруақ мен білем сезем біз күндіз өзіне зиратқа барсақ айсын түні бойы бізді осы үйді төңіректеп жүреді күн сайын кетіп қалсақ тіпті азғана күнге аулаққа ұзасақ көрмеген білмеген жер бізді қайдан іздемек жалғыз ұлдың жаны кеудеден шықса да шығанға кеткен жоқ қиямет қайымға дейін қасымызда осы суық төбенің етегінде жүрет. деді сол күні кеште үйдегі шам сөніп қалып еді электр жарыға. өзінен өз емес жарым жылдан асты ақшасы төленбеген екі рет ескертті бес рет ескертті келесі пенсия арғы пенсия жарық қайда күнделікті нанға жетпейді амалсыздан кейінге шегере берген бұлармен қоса бүкіл ауыл түгелге жуық аудан орталығы ұзын ағаштан арнайы тексеруші келгенде түгел қиып кеткен жарықтан айрылған барлық үйде майшам жағылып еді кәдімгідей дүкендегі таяқша балауыз емес ол құрғырың жоқ болса да әжептәуір ақша баяғы кедейдің соғыс кезіндегі одан да бергі замандағы қолдан жасайтын Шықты шық бармақ басындай тоңмай болса жетіп жатыр мақтадан шүпіріктен білте ширатып төңкерілген кесе түбіне орнатасың кеш қарайғанда бұлар да осындай шырақ жақты тіпті жақсы ешкім ақы сұрамайды тек онсыз да үңірейген үй іші қарауыта құлази түскін. екеуі төрде жайпақ жозы жалаңаш дастарқан басында отырған сынды бала жоқтан бар кәдімгідей ыстық тамақ жасапты тіпті оңай екен бұрын ойға келмеген өткен ол болмаса да таршылыққа жетпеген сұрықсыз қыста жалғыз сиырдың аузынан қалған азғана жем кәмбикорм аталатын қап түбінде жатқан бір пұттай сол азғана азғана емес әжептәуір жарма қоспа бидай кебекті қоқым қауызынан тазартып жарты аяғын тура бір тәулік суға бөрттірген содан соң бір шөкім тұз азғана шылаумен отқа қойған қыған керемет ботқа шықты. рас қатықсыз бірақ тоқ, әрі. аяқ астынан табылған өзгеше ас үйде түк жоқ еді көктемде албардағы бақшалықта жер шұқып баптап еккен азғана картоп жаңа түйіндеген күзге қаратса тым құрса бірер қап өнім алмақ енді міне Құран ботқа астық жиналғанда кезекті пенсияның бар ақшасына тағы бір қап жемді қоспасыз таза бидай тауып алса қарық болады екен өзегі талған әйтсе де құнығып отырмаған екеуі әжептәуір көтеріліп қалды иә тегін мол тамаққа емес онсыз да тәбеттері кем шетінен шөкіп анық үш қасық жеген жоқ аяқ астынан көңіл жаңа арман жаңа кеңес шыққанға ойлап тұрса өткеннің бәрі қуаныш екен айсынға қатысты ертегілік әр қилы әңгіме өз алдына одан бұрынғы тіпті соқа бастары отырған бірақ күш қайраты бойында бар тілеуі алда кәдімгідей қызмет жасап ел қатарлы табыс адамша өмір сүрген қаншама заман оған дейінгі екеуі жаңа қосылған уайым қайғысы жылдар одан да бұрынғы боз бала, бой жеткен шақ аша арық мехнат бейнетті соғыс кезі дәл осындай майшам жағып отырар еді қазір ала көлеңке көрінеді ол кезде самаладай жарық осы дәл осындай майшам жарығымен сабақ дайындап кітап оқитын бірін бірі делбеп әжептәуір отырған соң бұл әңгіме де таусылды түн ортасына тақау бәлкім асып та кетті сағатқа қарамаған сағатқа қарамағалы уақыт санамағалы қанша заман Бүгінде алда ұзақ түн тұр қайткенде де күн жарығы жанға жақын екен сыртқа шығасың аулада жүресің қайтадан үйге кіресің қыбыр жыбыр баяу болса да уақыт өтіп жатады ал түнде ұйқы жақсы әрине кейде бастығырылып ауыр түстер көрсең де баз базында өткен күнге қайта ораласың Балаң балаңмен барыңмен бірге жүресің аман есен шат шадыман түсте елесте болса да бір жасап қаласың тек жаңа ғана оянған сәтте қиын бүгінгі күнге жетім жесір қаралы күніңе қайтып ораласың әйткенмен де ұйқы әжептәуір жеңілдік әкелетін бар қайғыңды жола ұмытпасаң да тек бірден ұйықтап кете алмайсың талығып барып түн ауғанда кейде таң бозарғанда әрең көз екеуі сол жеңілдік сәтін күтіп уақыт созып қана отырған бірақ бүгінгі отырыс тым ұзарып кеткендей айбол амалсыз сағатқа қарап еді жылжымай бір орында тұрып қалғандай түн жаңа ғана орталанған тура он екі екен нөл нөл сол кезде сынды бала ішін Ай болда жалт қараған тура босағада тұр екен үңіле еңкейе қарап тура босағада тұр айсын жүзі көлеңкелі әлде жәбірленген әлде аянышқа толған жабырқау кейіпте сол назалы күйінде сәл бүгілді де үнсіз дыбыссыз қалпы алға қарай екі үш қадам басты енді түр тұлғасы айқынырақ көрінген жанары жасаурап бет жүзіне күлкі үйірілді қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық